Kala әкімі Нұрбол Нұрсағатовтың қаланың санитарлық тазалығын бір ретте өз бақылауынсыз қалдырған емес. Көктем шыға салысымен қала тазалығы үшін 3 ай қатарынан тазалық аптасы өткен болатын. Міне өткен жиында қала әкімі кәсіпкерлік бөлімінің басшыларымен Диана Талғатовнаға арнайы қала ішіндегі көшелер мен сауда орындарында қатаң бақылауға ұстап, тиісті шараларды қолдану керек екенін айтты. Жұмыс істелген аз емес. Қаламыз енді тазаланып қалды. Бірақ та осы өзіміздің тұрғындардың осы қаланы шашу, көп шашу жұмыстары шашылып жатыр. Сондықтан да полиция қазір әрбір осындай факті болатын болса, тиісті шаралар қолдану керек. Екінші жағдай, отыра беріңіздер. Тағы да бір жағдай, ол бізде мына мал жайылу жағынан. Таңертеңнен бастап жүреміз, анау бейбітшілік аралының ішіне кірсек, таңертең тиісті жылқы да жүреді, сиыр да жүреді, күнде қуып жүргеніміз. Сондықтан да рейдтерді күшейтеміз. Мынау ауыл шаруашылық бөлімі қазіргі кезде тиісті мына полициямен бірге жасақтарды құрыңыздар. Сол жасақтармен егер де ол малдарды соның ішінде көретін болса, ұстап алып кетіп, тиісті штраф стоянкаларға қою керек. Өйткені бұл деген уже болмайтын нәрсе, біз егіп қойған гүлдерді жеп жатыр, оның барлығы қалада болатын іс емес. Соны қазірден бастап бүкіл мына мал ұстайтын тұрғындарға қазірден бастап ескертіңіздер, егер де болмайтын болса бүкіл малдарды алып кетіңіздер. Өйткені бізде мәслихаттың шешімі бар, ол бойынша өздеріңіз білесіз. Сондықтан да ең бастапқы мәселе қазір өзіңіз білетініңіздей осы малдың орнында ұстап, мынау біздің саябақтарға шығып кетпеуі сіздің жеке қадағалауыңызда болу керек. Жиын барысында ағымдағы жылдың 42 айынан бастап қалада санитарлық тазалық айлығын жүргізу туралы жоспарланып, талқыланып қаралды. Қала әкімі жергілікті полиция қызметіне, өздеріне тиесілі аумақты тазалығына, бизнес субъектілерінің кәсіпкерлерге қаланың санитарлық тазалығына қатысты түсіндірме жұмыстарын жүргізуді тапсырды. Сонымен қатар Нұрбол Төлегенұлы белгіленген жерде қоқыс төккен қала тұрғындарын әкімшілік жауапкершілікке тартуға шақырды. Сондай-ақ қала әкімі мал ұстайтын шаруаларға да қатысты мәселені көтеріп, қала ішінде босап кеткен жағдайда айыппұл салуды тапсырды. Жиын барысында бұқаралық ақпарат құралдары арқылы қала тұрғындарына үндеу жолдап, қаланың тазалығына бір кісідей атсалысуға шақырады. Қаламыздың тазалығы өз қолымызда. Естеріңізге сала кетейік, белгіленген жерге қоқыс төгушілер Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 434-ші бабы бойынша 5-10 айлық көрсеткіш бойынша айыппұл салынатыны айтылды. Еркен Азайтқожа, Әлібек Қауысбек, Фарлан Исаков, ТВК6 телеарнасы.